ассалаумағалейкум ардақты ағайын қадірмен көрермен қауым бұл мен ермұхаммед мәулен сонымен қазақстан футболында болып жатқан соңғы жаңалықтармен таныс болыңыздар ә, бірнеше матч кейінге шегерілген солар аяқталды және қазақстан кубогына өз бағамды бере кеткім келіп отыр ендеше біз бастаймыз батам достар ә, чемпионаттың соңы қазір әрбір матч әрбір кездесу әрбір салынған гол маңызды болып жатқан жай бар сондықтан да осындай қазақстан футболы жайлы қызықты видеоларды шығарып тұруыма менің ә, достарым септігін тигізіп жатыр десем де болады және ол достарым фонбет кеңсесінің ә, қызметкерлері олар осылай шабыт беріп әрі апта сайын осындай қазақстан футболына байланысты видео түсіріңізші деп қолқа салып жатыр сондықтан да фонбет кеңсесіне өз алғысымды білдіремін бұл компания жайлы қызықты ақпараттарды сіздер осы видеоны төменде тіркелген комментарийдегі сілтеме арқылы өтіп тамашалай аласыздар сондықтан да фонбет кеңсесіне алғыс айтып отырайық қадірмен достар буку чистомаңдайр енді ө, бізде 18 сегізінші турдың қалып кеткен матчы болған бұл жеңіс астана арасындағы кездесу ол матч кеше ғана аяқталды өздеріңіз білесіздер жалпы бірде бір есебімен тең аяқталды кездесу сөйтіп астана командасы былайша айтқанда чемпиондық атаққа қол созуға ұм, бір мүмкіндігінен айырылды десем де болатын шығар теориялық тұрғыда мүмкіндіктер болғанымен Ө, негізі жағдай өте қиын сондықтан да астана биыл 100 пайыз енді чемпион болмайтын секілді өткені қараңыздар қазір астана 18 ойында 31 бір ұпай жинаған енді әлбетте бүкіл қарсыласын ендігі қарсыластардың барлығын жеңген күнің өзінде ғана ә, мүмкіндік болады енді әлбетті, футбол болғандықтан неше түрлі оқиға болады бірақ менің ойымша чемпиондық атақтан қол созуға жалпы мүмкіндігі қалмады деп есептеймін оның үстіне астананың еурокубоктегі матчтары да бар екендігін білесіздер сондықтан команданың график алдағы күнтізбесі өте қиын енді кеше жеңіс деген команданы жеңу керек бірақ ә, чондрич деген қақпашы йосип ә, 30 минут бойы ұшып келген допты аспаннан ұстай алмай ә, былайша айтқанда шәрмәнда болды сөйтіп гол жіберіп алды жеңіс командасы есепті теңестіріп кетті осылайша бірде бір енді көріп отырсыздар матчтағы төрешілік те әділ болды барлығы да себебімен өз ретімен болды бірақ астана командасы гол сала алмады екі де бір қылып жеңетін шығар деген ой болған бізде бірақ олай болмады жеңіс командасына да қазір ұпай ауадай қажет өйткені чемпионаттан шығып қалмасы үшін шанталасып жатқан жайы бар шамасы чемпионатта қалатын да секілді бұл команда енді мінекей ә, осы жерде айта кетуіміз керек григорий бабаян және қақпашылар бапкері неге ойланбайды неге чондричті тұрғыза берді? иә чондрич ә, еврокубоктегі матчтарда тұрсын жақсы ойнайтын шығар бірақ ә, александр заруцкий ше бірақ ә, мұхамеджан сейсен ше олар да керемет тұратын қақпашылар ғой мысалы сейсен болмағанда астана лига кубогының финалына шықпас еді александр заруцкий де төмен деңгейлі қақпашы емес тіпті ұлттық құрамаға шақырту алып жүрген жайы бар ы шамасы бізге бір жеткен ақпарат бойынша осы командадағы футболшылардың бірі хорватиялық марин Томасов ө, тікелей Йосип чондрич қақпаға тұрсын деген секілді бір ультиматумдар қоятын секілді сол бір әсер ететін секілді болып көрінеді енді бұл команданың ішінде болып жатқан жағдайға біз енді 100 жауап бере алмаймыз ө, жай бір ұзын құлақ деңгейіндегі әңгіме бұл енді Ә, ресми мемлекеттік телеарнаның бағдарламасы емес сондықтан ютубта болғаннан кейін бұл нақты тіркелген баспасөз құрал болмағаннан кейін осылай да айта беруге біздің құқығымыз бар сондықтан осындай да нұсқалар бар Бізден, дәлбетті, жоқ біз марин Томас, енді әлбетте ешкімді айыптап отырған жоқпыз марин томасов енді ол хорват чондричте кішкене енді жақын адам дегендей сондықтан григорий константинұлы бабаянға осылай әсер ететін көрінеді сондықтан шығар әйтпесе неге заруцкий Ө, бірінші қақпашы болып арасында осындай матчтарда ең болмаса алмасып шықпайды деген ой енді мақұл ол қатты бір бас ауыртатын мәселе емес біз үшін тобыл мен шахтер арасындағы кейінге шегерілген матч бұл 16 алтыншы турдың кездесуі еді тобыл командасы енді осы ойында үш гол салатын таза мүмкіндігі болды негізі үш голды салды да тек біреу ғана есептелінді бір пенальти голға айналмады ислам чесноков гол сала алмады және давид энен соққан гол офсайд болды анау болды ухит сухит болып есепке алынбады бірақ түбі тобыл жеңіске лайық еді өте керемет ойнады және жеңіп тынды енді шахтер қарағандыға бір ұпай бұйырып тұрған еді 89 тоғызыншы минутта ойынның соңында ғана жіберіп алды өкінішті әрине әй, әйтпесе тең ойнап бір ұпай алып кеткенде олар үшін бір керемет қуаныш мереке болатын еді бірақ енді шамасы мынандай оймен мынандай жағдаймен қазір қарағандылық шахтерді ешкім құтқара алмайтын секілді премьер лигадан ұшқаны ұшқан ау өйткені тоғыз ақ ұпайы бар жағдай өте өте қиын қазақстан чемпионатында келесі жылы тағы да он команда ойнайды деген секілді бір заң өзгеріп кетіп бірдіңгі болып кетпесе шахтер негізі биыл тарихында тұңғыш рет премьер лигадан деп тұр ордабасы тұран арасындағы матч есеп екі де нөл бұл ойында ә, бір ұнаған жері енді ордабасы жеңгенін білеміз ғой ә, бауыржан исламханның гол соққаны біраз уақыт болған гол салмай жүргенін білесіздер чемпионаттың өткен жылы алғашқы голын салып ө, керемет бастап еді одан кейін гол салмай жүрген мінекей тұран қақпасына керемет жойқын соққымен гол салды қақпа торын тесіп жібере жаздапты өте қуаныштымыз және осы жерде айта кетуіміз керек тура сол турда асқат асхат берге, мына гол салып жүрген бауыржан исламхан абат айымбетов те қазір адана командасында өнер көрсете бастады кеше 45 минут ойнады дегендей одан кейін нұралы әліп ойнап жатыр ян вороговский гол салды жалпы ұлттық құрамада ойнайтын футболшылардың біразы осы матчтардан кейін бірден гол салып жатыр қазір ұлттық құрама өте керемет жақсы бабында келе жатқан секілді осы қазан айындағы матчтарға мінекей осындай жалпы ә, бізде жағдай бар және айтпақшы ұмытып кетіп отырмын ә, оралхан өміртаев бате командасы сапында тағы да гол соқты тұрақты түрде гол салып жүр ә, осы жолы станислав саламов черчесов шамасы оралхан өміртаевты ә, алаңға алмастырып болса да абат айымбесовтың орнына кіргізетін секілді енді басты тақырып қазақстан кубогыне тоқталайық қазақстан кубогының бірден нөл есебімен атырау командасы жеңіп жатты иә атырау кубокты керемет ойнайды бесінші мәрте финалға шыққан о күшті тарихы кубокты тағы да жеңіп жатқан бірақ сексен алтыншы минуттар ғойд ме шамасы сексен минуттарда данияр сахи ә, төреші пенальти қойды иә мен қарсымын жалпы менің енді әлбетте мен төреші емеспін Ә, мен журналист комментатор ә, ретінде баға беретін болсам иә пенальти болған жоқ еді ондай жігітте пенальти бермей ақ қойса да болатын еді ә, кейбіреулер кеше ә, аргумент келтіріпті тура солай серхио рамосты тартып құлатқан сол кезде пенальти берген ол шабуылға барып тұрған ойыншыны сәл бір түртіп қалсаңыз ол деген ә, өзің равновесие дейміз ғой денесін ұстай алмай құлайды дейді сондықтан осындай уәж айтады бірақ менің ойымша ешқандай да вар қарайтын да мүмкіндік жоқ еді жерде сөйтіп атырау бекерден бекер пенальти алды деп есептеймін және төреші данияр сахи менің ойымша мынандай қателіктен кейін енді төреші болғаннан кейін ол да адам ол жас адам а, жас төреші сондықтан ол қателеседі және бұндай қателік үшін менің ойымша оған бір үш төрт матчтық па бір төрт бес айлық па наказание яғни жазалануы тиіс ә, футбол матчтарына төрешілік етуден отстранение дейміз солай болу керек кішкене шеттетілу керек секілді өйткені бұл таза қателік болды осының кесірінен атырау командасы қиын жағдайға тап болды және одан кейін де көңіл күй түсті ме ойнағысы келмей қалды ма атырау командасы екі қорғаушысы қақпашысы үш адам жүріп фредди гандоланы тоқтата алмады ол тұрды да жай ғана соққымен гол салып кетті сөйтіп ақтөбе екі үш минуттың ішінде бүкіл жағдайды бастан асырып төңкеріп тастады бүкіл дүниені теріс айналдырып жіберді десек те де болады сөйтіп екі де бір есебімен жеңіп Ө, чемпион болып кетті кубокты жеңімпаз атанды кубоктың жеңімпазы келесі жылы бізде еуропа лигасында ойнауы тиіс кем дегенде конференция лигасы дейміз қазір рейтингке байланысты бүкіл жағдай өзгереді осы биылғы еурокубок маусымынан кейін барлығы да белгілі болады шамасы негізі Ө, менің ойымша қаңтар айында белгілі болуы тиіс Ө, менің ойымша бір жетпіс сексен пайызбен айта беруге болады ақтөбе келесі жылы еурокубокты еуропа лигасын бастайды яғни еуропа лигасындағы бір екі қарсыласпен ойнап болып жеңіліп қалатын жағдай болып жатса онда ол одан кейін конференция лигасына баруға мүмкіндік алады мінекей өте -өт тамаша менің ойымша енді дегенмен атырау жанкүйерлерінің мен жағдайын түсінемін мен ол кісілерді қолдаймын иә пенальти кішкене қателеу болған секілді бірақ енді болар болды өтетін -өте нәрсе өтіп кетті ақтөбе келесі жылы еврокубокта ойнайды және кубоктың иегері атанып отыр енді демек бізде төртінші орын алған команда келесі жыл конференция лигасында ойнауы мүмкін өйткені ақтөбе командасы қазір мүмкіндігі мол чемпионатта тағы да бір екі матч жеңсе онда үшінші екінші орынға көтерілуі мүмкін демек чемпион бізде білесіздер чемпиондар лигасында екінші орын конференция лигасында және кубоктың жеңімпазы еуропа лигасында ойнайды және төртінші команда керек демек қа, турнирлік кестеде төртінші орын алған командада қазір керемет мүмкіндік болады деген сөз а, мысалға атырау командасы енді төртінші орынға қазір қиындау шығар таласып көрсе болады келесі турдағы матчтарды айтайын бесінші қазан күні ақтөбе өз алаңында қайратты қабылдайды міне сұрапыл матч осы жерде болайын деп тұр турдың басты кездесуі астана шахтерді қабылдайды өз алаңында түсінікті астана фаворит астана жеңіп қоятын шығар атырау тұранмен кездеседі атырау әбден ашулы қазір кубок жеңілгеннен кейін тұранды екі аяғын бір етікке тығып тұрып жеңетін шығар екі де нөл үште нөл қылып жеңіс пен тобыл арасындағы матч жеңісте ешқандай мүмкіндік жоқ бұл ойынды тіпті тең ойнай алмайтын да шығар деп отырмын жеңіс соның үстіне 14 төрт ұпай бар қазір жағдайын жақсартып алды премер лигадан ұшпайтын да шығар енді ұшуы мүмкін енді әлбетте бірақ қазір ештеңе деп нақты айта алмай отырмыз өйткені бәрі өзгеріп жатқан жайы бар келесі жылы қанша команда ойнайтынын мен мысалы білмей отырмын расын айтқанда ол сегіз команда болуы мүмкін дейді ол он команда болуы мүмкін дейді керісінше біреулер он төрт команда қылайық дейді біреулер он алты қылайық деп жүргендер бар Ә, оны қазақстан кәсіпқой футбол лигасының алқа отырысы болады комитетінің бүкіл 26 команданың президенттері келіп дауысқа салады сайлау болады әркім өзінің дауысын береді соған байланысты өзгереді ол жағдай жетісу мен елумай ойнайды енді елімай фаворит елумайға ұпай керек қайрат нұрдәулетов және андрей карповичтің командалары арасында теке тірес негізі елумай сырт алаңда ұпай керек енді ол жеңу керек деп жеңе салмайтын шығар өйткені жетісу да қарсылық білдіреді ол да бір тұяқ серпіп қалғысы келеді дегендей сондықтан ә, енді жүз пайыз елумай жеңеді деп айта алмаймыз ну мүмкіндіктер отыз жетпіс деп айтар едім жетпіс пайызды мен елумайға фаворит деп отырмын қызылжар ордабасы командасымен ойнайды да мысалға барып ой қызылжар ғой үште нөл қылып жеңе салайық деген ондай ой болмайды қызылжар тегеурінді команда тіпті өте күшті ойнайды өз алаңында сондықтан әлихан әлиұлының командасымен ойнауға болмайды олай еркінсіп қарсыласты бағаламау өте ауыр жағдайларға алып келетіндігін білесіздер мінекей жалпы болжамымыз осындай әзірге ә, ислам чесноков ә, және жасұрбек ақшыбаевтың бомбардир болып келе жатқанын көріп отырмыз алдағы турларда олардың да жағдайы шешіліп қалуы тиіс мінекей қадірмен достар сіздер аладоб ютуб арнасына тіркеле қойыңыздар біздің оқырмандардың саны отыз мыңға да жетіп қалыпты соған жеткізіп тастайық лайктарыңызды аямаңыздар комментарий жазыңыздар мен біршамасына жауап беруге тырысамын жеңісті күндерде жүздескенше сау сәлауметте болыңыздар достар